12 жасқа толған балаларға арналған. Армыз көрермен, тікелей эфирде аптадағы медицина жаңалықтарын ұсынып, салауаттылыққа үндейтін ұлт саулығы телемханасы және мен Арайл Мұшарапқызы. АИТВ немесе ВИЧ аты құрғыр аурудың шырмауына шырмалғандар қаншама бүгінде. Мемлекетті ең басты байлығы адам десек, дені сау адам ғана ел қазынасы ұлт болашағы болатыны белгілі. Елбасымыз ел дамуының ұзақ мерзімді стратегиясында халық денсаулығын сақтауды басты бағдар ретінде қарастыруының себебі де осы. Алайда қазіргі таңда елімізде денсаулық саласының озық технологиялық құрал жабдықтарын пайдалана отырып, зертханалық зерттеулер жүргізіп, күрделі операцияларды жасауда елеулі табыстарға қол жеткізгенмен, кейбір дерттердің дауасы әлі күнге дейін табылмай келеді. Солардың бірі АИТВ инфекциясы. Ғасыр дерті ағзаға түскен адам ғұмыр бойы емделе ме? Инфекцияны ауыздықтау қаншалықты мүмкін? Біз бүгін дәл осы жұқпа жайлы айтатын боламыз. АИТВ немесе ВИЧ адамның қорғаныш тапшылығының қоздырғышы 20-шы ғасырдың 80 жылдарының басынан бастап танымал. АИТВ ағзаға түскен кезде адам организмін аурудан және жұқпадан қорғайтын иммундық жүйені бұзады. Уақыт өте келе бұл инфекцияны жұқтырған адам жиі ауыратын болады. ЖИДС диагнозы жұқтырған қорғаныш тапшылығының белгісі жұқпаланғаннан кейін әдетте бірнеше жыл өткеннен кейін қойылады. Егер жұқпаланған адамның қаны, шәуеті, қынап сұйықтары немесе ана сүті инъекция дене жарасы арқылы дені сау адамның қанына немесе сілемейлі қабыншақтарына түссе, адам жұқпалануы мүмкін. Ал тұрмыстық жағдайда жұғуы мүмкін емес. Аталған дерттің алғашқы оқиғасы аймақта 1990 жылы тіркелді. Айық бас дерттендей түскенде шешілмейтін шырмауыққа шырмалған сан тағдырдың үміт оты өшті. Қаншама өмір қиылды. Сенімен үміт жағылған шырақ сөнді. АИТВ жұққан адам өмір бойы жазылмайды, бірақ көпшілігінде ұзақ жылдар аурудың ешбір белгілері білінбеуде мүмкін. Сондықтан олар өздерін аурумын деп санап, арнаулы маман дәрігерге көрінбегендіктен вирус таратушы болып қала береді. Әлем болып күрес жүргізіп келе жатқан ғасыр індеті аталып кеткен бұл инфекцияның таралуы үлкен қауіп туғызады. Біле білсек, адамның қорғаныш тапшылығының қоздырғышы жер жүзі бойынша ең алғаш 1983 жылы пайда болған және ғылыми деректерге сүйенсек, ВИЧ инфекциясы ер адамдарда кездескен. Ал бүгінгі күні бұл дертке шалдыққандар саны жыл санап артып келеді. Қазір ел аумағында жұқпамен 18 мыңнан астам адам ауырады. Ал біздің облыстағы ахуал қандай, алдын алуға бола ма, ем-домның нәтижелігі қаншалықты? Дәл қазір осы сауалдарға жауап беретін сала мамандарымен таныстырып өтейін. ЖИДС-тің алдын алу және оған қарсы күрес жөніндегі облыстық орталықтың эпидемиологиялық бөлімінің меңгерушісі Салтанат Балықбаева және емдік көмек бөлімінің меңгерушісі Шолпан Өтегенова. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді бүгінде күні аймақта жалпы АИТВ ауруын жұқтырғандардың үлесі қаншаны құрап отыр және жалпы орталықта қанша адам тіркеуде тұр? Енді Қызылорда облысы бойынша АИТВ инфекциясы бірінші рет 1990 жылы тіркелген болатын. Сол кезеңнен бастап осы 2022 жылдың 10 айымен қосқан кезде өсу үрдісімен бізде 249 адамнан Қазақстан Республика азаматтарының АИТВ инфекциясы анықталған болатын. Енді қазіргі таңда есепте тұрған санды қазір диспансерный бөлім меңгерушісі айтады. Енді осы 249 адамның бізде облыс бойынша тіркелгендердің 227-сі ол облыс тұрғындары, 22-сі сырт басқа облыстардан келіп тіркелген азаматтар. Егер сол 200 облыста тіркелген халықтың 55% осы Қызылорда облысының тұрғындары да, қалғандары ол біздің аудан кесімдерінде, аудандар бойынша тіркеліп отыр. Бұл АИТВ инфекциясы барлық ауданда тіркеліп жатыр. Бізде Аралдан бастап Жаңақорғанға дейін ең көп тіркеліп отқан елді мекен аудандар бұл Арал, Қазалы, Шелі, Жаңақорған, сосын Байқоңыр қаласы. Енді ауырып жатқандардың 2022 жылдың 10 айында бізде 37 ауру жаңадан анықталды. 37 аурудың былтырмен салыстырғанда 11 ауруға өсіп отырмыз. Енді бұл аурудың 70% қала тұрғындары, 30% біздің аудандардан. Ауырып жатқандардың жасына бірден айтып кетейін. Негізінен республика бойынша 30-49 жас басым болса тіркелу бізде, біздің облысымызда 20 мен 49 жас аралығында 60% беріп отқан осы жас ерекшеліктер. Енді бізде
жастар да бар, зейнетке шыққан кісілер де бар. Ауырып жатқандардың 70% ер азаматтар, 30% әйел азаматтар арасында тіркеліп жатыр. Енді таралу жолы үшеу-ақ, со, қазір Қызылорда облысында басым болып жатқан, бұл жыныстық гетеросексуалдық жолымен таралып жатыр. Биылғы осы жыл анықталған 37 аурудың 37-сі жыныстық жолымен жұқтырған болып жатыр. Бұл дерттің ауылдық жерлерде көптеп тіркелуіне не себеп болуы мүмкін? Енді бұл аурудың жаңа біздің Қызылорда облысында басымды бағыты гетеросексуалдық жыныстық жолымен таралу деп отырмын. Қазір бізде облыс бойынша осы АИТВ инфекциясына тексеру жақсы жолға қолына байланысты бізде облыс орталығында өзіміздің ИФА зертханамызда тексеру жүргізіп жатыр. Және екі ауданда филиал бар, Шиелі мен Қазалы ауданында. Және барлық аудан орталықтарында біздің психоәлеуметтік кеңес беру кабинеттері жұмыс жасауды. Яғни біз қазір облыс бойынша 143 мың адамды тексеріп, соның 37-сін АИТВ инфекциясын тауып отырмыз. Қазіргі енді таңда жақсы жолға қойылған, халық тексеру саны көбеюде. Сосын тексерілетін адамдардың жаңағы білім деңгейінің өсуіне байланысты айтып кету керек. Оны оған бұқаралық ақпарат құралдары көп үлесін қосып жатыр, өткен өздері кеп тексеріледі. Бізде енді көрсеткіштер бар, сол көрсеткіштер бойынша тексерілетін қазір 143 адамдай тексерілді. Біз 14% тек қамтыдық халықтың тексерумен, соның ішінен 37-сін анықтап отырмыз. Зертханалық тексерумен жолға қойылуына байланысты осы қазір айт инфекциясын анықтау өсіп отыр. Түсінікті. 20 мен 60 жас аралығында деп айтып жатырсыз ғой. 20 жасқа дейінгі адамдарда кездесіп жатыр ма жалпы бұл? Енді жасөспірім жақта жұқтыру болады. Кездесіп жатыр. Бізде вообще кішкентай, енді 15 жасқа дейміз ғой. 15-17 жаста бізде екеу, сосын 15 жасқа дейін екі, төрт баладан тіркелді. Енді қалғандар уже 20 жастан жоғары. Жалпы республика бойынша біздің облыс инфекцияны жұқтыру дерегі бойынша нешінші орында тұр, және алғашқылардың қатарында қандай облыстар тұр? Енді республика бойынша АИТВ инфекциясы бірінші рет 1987-ші тіркелген болатын, 87-ші жылы шетел студент алып келген. Сол кезеңнен бастап қазір осы 22-ші жылдың 10 айын қосатын болсақ, 46 мыңдай Қазақстан республика азаматынан осы инфекция анықталған. Енді қазіргі 20 облыс бізде қазір бар ғой, соның 19-шы облыс болып біз тұрмыз. Ауру деңгейі бойынша 249 адаммен. Бізден кейін тұрған жаңадан жаңағы ашылған Ұлытау облысы. Жезқазған несі ғой баяғы. Ең ондықта, бірінші ондықта тұрған бұл Алматы қаласы, 5000-дай ауру бар. Одан кейін Қарағанды облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Павлодар облысы, Шымкент, Түркістан. Осы ауру деңгейі бойынша жоғарғы облыстардың қатарына жатады. Біз сол 19 орындамыз ауру саны бойынша. Түсінікті. Енді АИТВ-ны жұқтыру көздеріне тоқталсаңыздар, үш түрі арқылы жұғады дедіңіздер. Аймағымызда тіркелген басым бағыты жаңа жыныстық жолмен жұғып жатыр дейміз ғой. Осы жайында келген науқастар қалай біліп келеді осы жұқтырғанын, белгілері қандай болады деген сияқты? Әлде олар бір кездейсоқ, бір тексеріс нәтижесінде кездейсоқ қан анализдерінен анықталып жата ма? Енді біздің Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің осы АИТВ инфекцияны міндетті түрде тексеруге жататын контингенттер бекітілген бұйрығы бар, 211-ші бұйрық. Соған байланысты бізде 36 клиникалық диагноздар, симптомдар бойынша тексеріледі, оны бүкіл медицина мамандары біледі. Сосын эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша тексерілетін міндетті контингенттер, солардың арасынан табылып жатқан ауру болар негізінен. Былайша айтатын болсақ, біздің облысымыздың қазір таңда тек 14% ғана осы аурумен қамтылып тұр. Қалғандары тексерілмегендер, олар статустарын білмейді. Енді негізінен анықталып жатқан жүкті әйелдерден анықталып жатыр бізде. Олар міндетті тексеруге жататын контингент, жүктілікке есепке алынған кезде. Олардың жыныстық серіктестері тексеріліп жатыр, олардың арасынан да табылып жатыр қазір. Сосын квотамен кетеді, больницаға жатады, операция, онкология. Енді оның объемі көп та біздің АИТВ инфекциясының. Солардың тексеруге жатқандар. Сосын өздерінде жыныстық қатынас арқылы табылатын аурулар бар, жұғатын аурулар, солар міндетті түрде тексеріліп жатыр. Енді қазіргі таңда бізде осы биыл тексерілген аурулардың осы клиникалық көрсеткіші бар. Емхана, ауруханаға барған азаматтар арасында, жүкті әйелдер арасында, сотталғандар арасында біз осы ауруды анықтадық осы биылғы жылын айтып отырмын да мен негізінен. 14% ғана деп жатырмыз. Енді барлығын қамтуға жалпы не кедергі? Әлде скринингтен өтпей ма, арнайы бір скрининг жұмыстары болмай ма деген сияқты? Вообще ВИЧ инфекциясына жататын
міндетті түрде жататын жаңа айтып отқан кісілер, қалғандар олар тексерілмейді. Міндетті тексеруге жатпайды. Біздің ВИЧ инфекциясын қалдырған өзінің көрсеткіштері бар. Сол клиникалық көрсеткіштер больницаға жататын кезде, квотамен емге баратындар, қан құятын кезде сондай өзінің көрсеткіштері бар. Сонымен ғана солар ғана жатады тексеруге. Қалған жатпайды олар енді. Кейбір аурулар. Бірақ бұл ауру енді кез келген адамда болуы мүмкін ғой. Енді бұл аурудың симптомдары онша білінбейді. Сондықтан ол кісі өзінде бар жоғын біле қоймай, тек тексеру барысында анықтап отырмыз. Сондықтан онда бәрін бірден тексеру бұл, во-первых, қаржы, біздің анализдердің өзі өте қымбат анализдер. Сондықтан жататын контингенттерді соның біз ахват істеп жатырмыз, соның арасынан тауып жатырмыз қазіргі таңда. Енді айтып жайлы айтайықшы, этиологиясы қандай және қалай жұғады, қалай дамиды бұл? Негізі бұл АИТВ инфекциясы дегеніміз адамның иммундық тапшылық вирусы деп аталады. Яғни этиологиясына келетін болсақ, бұл вирус, яғни ретровирус. Бұл ретровирус деген ұзақ уақыт бойы дамитын вирусқа жатады. Бірінші негізі АИТВ инфекциясының клиникалық белгілеріне тоқтап өтетін болсақ, бұл АИТВ инфекциясының 4 клиникалық сатысы бар. Бірінші, екінші, үшінші және төртінші сатысы. Аурудың бірінші клиникалық сатысында аурудың ешқандай клиникалық белгілері болмайды. Яғни адам өзін бірнеше жылдар бойы дені сау деп есептейді. Тек қана лимфа түйіндерін ұлғаюы байқалуы мүмкін. Яғни егер де адамның денесі иммунитеті мықты болатын болса, яғни иммунитеті бұзылмаған қалыпта болатын болса, осы аурудың бірінші клиникалық стадиясы, яғни симптомсыз кезеңі 5 жылға дейін, 7 жылға дейін созылуы мүмкін. Сол себепті адам өзін дені сау деп есептейді, яғни аурудың ешқандай белгілері болмайды. Екінші сатысында жайменеп аурудың белгілері пайда бола бастайды. Дене салмағының төмендеуі, 10%-ға дейінгі ауыз қуысында әртүрлі жаралардың пайда болуы, денесінде жаралардың пайда болуы, белдемелі темірі пайда болады. Ал аурудың үшінші клиникалық сатысында, яғни дене салмағының 10%-ден жоғары төмендеуі байқалады. Іштің өтуі бір айдан ұзақ, ішінің өтуі байқалады. Дене қызуының бір айдан ұзақ жоғарылауы байқалады. Сонымен қатар өкпе туберкулезі, ауыз қуысының жаралары байқалады. Ал аурудың төртінші сатысы бұл СПИД кезеңі деп аталады. Яғни жүре пайда болған иммунды тапшылық кезеңі. Бұл кезеңде барлық ауыр инфекциялар, яғни қосалқы аурулар бой көтереді. Сонымен қатар қатерлі ісіктер пайда болады. Көбінесе енді анықтаймыз деп жатырсыздар ғой. Қай сатысында анықталады біздің науқастардан? Көбінесе науқастар бірінші сатысында анықталады. Қазіргі таңда бізде диспансерлік есепте 181 науқас тұрады. 181 науқастың 105-і еркек адамдар, оның ішінде еркек адамдар, сонымен қатар 76 адам әйел адам және бір бала диспансерлік есепте тұрады. Яғни бірінші сатыда бізде 55% жағдайда бірінші сатыда анықталады. Ал екінші сатысында 25% жағдайда анықталады. Сонымен қатар үшінші, төртінші сатыларда да анықталып жатады енді өкінішке орай. Науқастар көбіне қандай жағдайда орталық көмегіне жүгінеді? Жалпы ауруды асқындырып шамадан сен төртінші сатысында анықтап жататындар бар ғой. Ем түрлері қалай болады бұл кісілерге? Ем түрі, яғни АИТВ инфекциясының емі, бұл ретровирусқа қарсы ем деп аталады. Яғни бізде вирусқа қарсы препараттар беріледі. Бұл вирусқа қарсы препараттар толығымен адамның организмі вирусты, яғни ауруды жоқ қылып жібермейді, бірақ адамның организмінде вирус өсіп, өніп көбеймейді. Соның арқасында адамның организмінде вирус бөлшектері төмендейді, яғни иммунитет көтеріледі. Иммунитет көтерілген кезде аурудың клиникалық белгілері пайда болмайды. Яғни аурулар жаңа айтып өткенде әртүрлі сатыда анықталады, бірінші сатыда да, екінші сатыда да. Яғни сонымен қатар кеш анықталатындар да бар, яғни үшінші, төртінші сатыда да анықталатындар. Олар көбінесе бізде медициналық көмекке жүгінбей, жеке клиникаларға барған науқастарды көбірек кездеседі. Мысалға, науқас ауырады, дене салмағы төмендейді, іші өтеді, температура болады. Бірақ мемлекеттік мекемеге немесе емханаға барудың орнына олар частный клиникаға көрінеді. Ал частный клиникаға көрінгеннен кейін оларды, яғни АИТВ-ға қан тексермейді, басқа аурулар, қосалқы аурулар емдей береді. Бірақ негізгі ауру емделмегеннен кейін бұл ауру асқына береді. Одан кейін уже жергілікті жер бойынша емханаға келіп, тіркеліп, сол кезде ғана кеш жағдайда анықталып жатады. Науқас енді өзінде белгілі бір шағымдар деп айтып жатырмыз ғой. Жалпы қандай шағымдармен келеді ең бірінші? Енді науқастарда әртүрлі шағымдар болуы мүмкін. Мысалға, кейбір науқастарда
құлақ инфекциялы ортаңғы құлақтың атиттері, яғни атит дейміз ғой, ортаңғы құлақтың қабынулары байқалуы мүмкін. Кейбір адамдарда дене салмағын төмендеуі байқалады, яғни кейбіреулерде 10%-ға дейін төмендеуі байқалады, ал кейбір науқастарда 10%-дан жоғары. Аурудың клиникалық белгілеріне байланысты вот аурудың яғни белгілері болады. Мысалға, сонымен қатар кейбір науқастар туберкулезбен науқастанған кезде, яғни АИТВ-ға тексерген кезде осы АИТВ инфекциясы анықталып жатады. Яғни АИТВ инфекциясын жұқтырғандар арасында туберкулез ауруы да жиірек кездеседі. Бізде Қызылорда облысы бойынша бір жылда 3-4 адамда міндетті түрде туберкулез ауруына шалдығады. Бұл аурудың жалпы ем жоқ екенін білеміз ғой. Дегенмен де алдын алу үшін арнайы екпе немесе бір дәрі-дәрмектер қарастырылған ба? Жалпы ВИЧ ауруының алдын алу бағытында қандай жұмыстар жүзеге асады? Алдын алу бағыттары ВИЧ инфекциясын жаңа айтып өткенде 3 жұғу жолы бар деп айтып өттік. Бірінші, осы жұғу жолдарына қарай алдын алу шаралары жүргізіледі. Бірінші жұғу жолы, яғни жынысты қатынас арқылы жұғу, яғни жынысты қатынас кезінде бір адамға деген адал болу, яғни некеге дейін жынысты қатынасқа түспеу, жынысты қатынас кезінде мүше қап қолдану керек. Екінші жолы, яғни қан арқылы жұғады деп айтамыз. Қан арқылы жұққан кезде, яғни медициналық манипуляциялар кезінде міндетті түрде бір реттік қолданатын шприцтер қолдану, мысалы қан құятын кезде тоже қанды міндетті түрде залалсыздандырады, сонан кейін барып құйылады, яғни тексеру жүргізіліп барып құяды. Онан кейін вот бізде сонымен қатар сенім пункті жұмыс жасайды СПИД орталығында, яғни есірткі тұтынушылар арасында шприц ауыстыру бағдарламасы бар. Сол бағдарламалар арқылы алдын аламыз. Үшінші жолы бір анадан балаға берілудің алдын алу жолы дейміз. Яғни жүкті әйелге міндетті жүктілік кезінде осы вирусқа қарсы препараттар беріледі. Яғни әйелдің одан кейін жағдайына байланысты әйел кесір тілігі арқылы немесе табиғи жолмен босана алады. Ары қарай бала туылғаннан кейін балаға да міндетті түрде вирусқа қарсы препараттар беріледі. Сонымен қатар бала жасанды тамақтандырылады. Осы вирусқа қарсы препараттар арқылы адам өмірінің өмір сүру ұзақтығы ұзарады, адам өмірінің сапасы жақсарады. Яғни вирусқа қарсы препараттарды пайдалану арқылы адамда аурудың ешқандай клиникалық белгілері байқалмайды. Бұл инфекцияны көбінесе қай жастағылар жиі жұқтырады? Енді осы жылғы 36-37 ауруға тіркелетін болса, тоқталатын болсам, бізде 15-17 жас арасында бір ауру тіркелді. Негізінен тіркеліп отқан 20-29, 30-39 жас арасы 60%-ын беріп отыр бізде. Зейнеткерлер де бар, 50-ден асқандар да бар қазіргі таңда. Негізінен сол 20 жас пен 40 жастың арасында инфекция көптеп тіркеліп отыр. Республика бойынша 30-49 жас аралығында, 30 бен 50 жас ояқты бізде 20 мен 40 жас арасында негізінен. Енді жастар былтырғы жылғымен салыстыратын болсақ, былтыр бізде жастарда көптеу болды. Негізінен сол 20 жасқа дейін, 25 жасқа дейінгі былтырғы тіркелген. Енді ауру тіркелгеннен эпидемиологиялық зерттеу жұмыстарын жүргіземіз ғой. Соның қорытындысы бойынша біз сөйлесе отырып, олармен жаңағы сұрау жүргіземіз. Сол кезде байқайтынымыз, қазіргі таңда жастар жыныстық қатынасқа, қорғалмаған жыныстық қатынасқа, бейберекет жыныстық қатынасқа көп түседі. Кіммен болғанын білмейді, қалай жұқтыру, көзін табу қиын бізге өте. Қазір бізде республика бойынша 40%-ы табылып жатса, кімнен жұқтырғанын, біздің облыс бойынша бізде 37%. То есть енді 37 адамның тек біз 5-еуін ғана жұқтыру көзін таптық. Ету олар өздерінің жаңағы половой партнеры дейміз, жыныстық серіктестері. Ол жыныстық серіктестер кіммен жұқтырған, оны табу өте қиын. Өйткені жыныстық жол басымды бағыт алып отқаннан кейін. Сосын екінші жол бізде гомосексуальный дейміз. Жол гомосексуалдық жолмен де таралып жатыр. Бұл бір жыныстық қатынас, ерлермен жыныстық қатынасқа түсу барысында республика бойынша бұл көрсеткіш 20%. Бізде қазіргі таңда биылғы жылғы бір кісіден осылай жолмен анықталды, 5%-ын беріп отырмыз. Бізде республика бойынша парентералды дейміз, қан арқылы тарау 20%-дай болып тұрса, бізде Қызылорда облысында соңғы 5 жылда бізде қан арқылы таралу тіркелген жоқ. Негізінен қазіргі тіркеліп жатқан сол жыныстық жолмен таралып жатыр, и жас ерекшелігі сол 20 мен 40 жастың арасы. Жалпы бұл дерттің алдын алып, тиісінше ем жасау үшін АИТВ-ге қарсы күрес орталығы заманауи құрал жабдықтармен жабдықталған ба жалпы? Біздің енді қазір енді облыс бойынша
ВИЧ инфекциясын, айтып инфекциясын анықтайтын тек біздің облыстық жетіс орталығы. Республика бойынша да солай. Бірде бір медициналық мекеме жоқ, бұл инфекцияны анықтайтын тек біздің құзыретімізде барлық медициналық мекемелер, ем жасайтын, емдом жасайтын барлық медициналық мекемелер міндетті түрде жататын контингенттерден қан алынады. Сол қан бізге жеткізіледі біздің жетіс орталығына. Қазір біздің ИФА зертханамыз заманауи жабдықтармен жабдықталған және ПЦР лабораторияны былтырдан бері қостық. Соның арқасында енді жіберілген 37 аурудың қаны бізде ИФА арқылы жаңа күдікті сынама болады да, біз оны міндетті түрде бүкіл анықталған ауруды республикаға жібереміз. Сол республика арқылы барлық 37 жағдайдың бәрі жаңа расталып, сол жақтан айтып инфекциясы бар деген қорытындылап отырмыз қазіргі таңда. Орталыққа келетіндердің көбі анонимді түрде келе ме, әлде ашық түрде өздерін айтатындар бар ма? Қазіргі кезде бізде анонимді тексеру негізі СПИД орталығына келетіндер, мысалға анонимді түрде тексерілетіндер, көбінесе бізде достық кабинеті деген жұмыс жасайды. Яғни достық кабинеті дегеніміз бұл халықтың осал топ өкілдерімен жұмыс жасайтын кабинет. Яғни олар міндетті түрде анонимді түрде тексеріледі. Яғни халықтың осал топ өкілдеріне жататындар инъекциялық есірткі тұтынушылар жатады, одан кейін жыныстық қатынас қызметкерлері жатады және еркектер мен жыныстық қатынаста еркектер. Яғни осы достық кабинетінде анонимді түрде тексеріледі. Ал жалпы халық міндетті түрде куәлік арқылы ашық түрде тексеріледі. Ауруға шалдыққандарға орталық тарапынан қандай көмек түрлері ем көрсетіледі және ем-дом қанша уақытқа созылады? Яғни АИТВ инфекциясы жаңадан анықталған кезде осы СПИД орталығына диспансерлі есепке алынады. Яғни жаңадан анықталған АИТВ жұқтырғанға міндетті түрде бірінші психолог дәрігер кеңесі беріледі, одан кейін толығымен зерттеулер жүргізіледі. Яғни міндетті түрде науқастың иммунитетінің жағдайы, яғни вирус бөлшектері барлығы тексеріліп алады. Сонымен қатар кәдімгі қарапайым поликлиникада істелінетін анализдер жасалынады. Яғни жалпы қан анализі, зәр анализі және биохимиялық анализдер жасалынады. Сонымен қатар міндетті түрде флюорография түсіріледі. Яғни туберкулез ауруы жаңа айтып өткендей, бұл АИТВ жұқтырғандардың арасында жиірек кездеседі. Сол себепті туберкулез ауруының алдын алу мақсатында біз туберкулездің алдын алу емін бастаймыз. Одан кейін міндетті түрде біз ретровирусқа қарсы, яғни вирусқа қарсы препараттар тағайындалынады. Науқастар препараттарды өмір бойы ішіп өтеді, себебі адамның организмінде осы ВИЧ инфекциясын толығымен жойып жіберетін дәрілер немесе вакциналар әлі күнге дейін шыққан жоқ. Сол себепті тек вирусқа қарсы препараттарды өмір бойы ішеді, яғни ЖИЦ орталығында есепте өмір бойы тұрады. Демек, бұл дәрілерді уақытылы қабылдап жүрсе, енді бірден жазылып кетпесе жағдай жақсарады еді. Яғни дәрілерді уақытылы қабылдаған жағдайда адамның иммунитеті жоғарылайды, вирус бөлшектері төмендейді. Яғни адамның жағдайы жақсарып, аурудың белгілері болмайды. Жаңа біз айтып өткендей, адамда ЖИЦ кезеңі пайда болмайды. Яғни адам өзінің дені сау адамдармен бірдей сезінеді. Яғни адамның өмір сүру ұзақтығы ұзарады сонымен қатар. Бұрынғы кезде осы АИТВ инфекциясының емі әлі болмаған кезде адамның өмір сүру ұзақтығы ең ұзақ дегенде 5 жыл, 7 жыл деп айтатын біз. Қазіргі таңда 20 жыл, 30 жыл, 40 жыл. Яғни кәдімгі кәрілікке дейін адам өмір сүре береді, егер дәрілерді уақытылы қабылдаған жағдайда. СПИД, ВИЧ жайлы жиі айтамыз, естиміз де, бірақ енді дәл осындай дертке шалдыққан адамдардың қалай өмір сүріп жатқанын білмейміз ғой. Бұл дертке шалдыққан жандар бүгінде еңбекке қабілеттілер ме, қоғамдағы орны қандай ол кісілердің? Жаңа айтып өткенде, яғни осы АИТВ инфекциясын жұқтырғандардың басым көпшілігі, яғни 20 мен 49 жас аралығында, яғни еңбекке қабілетті жастар. Бұлардың барлығы да кез келген жұмысты, осы АИТВ жұқтырған адамдар кез келген жұмысты жасай алады, тек қана қанмен контакты болмау керек. Яғни медицина саласында ғана қанмен контакты жасайтын мамандықтарда ғана жұмыс жасауға болмайды. Ал басқа кез келген жұмысты жасай береді. Яғни қоғамда бұл науқастарға деген алалау, немесе белгі басу, стигма, дискриминация дейді ол, ондай орын алмау керек. Яғни аурудың клиникалық белгілері болмағаннан кейін, адамда ешқандай ауру белгілері болмағаннан кейін, адам өзін дені сау деп сезініп, күнделікті басқа адамдар қалай өмір сүретін болса, қоғамда бұл науқастар да солай өмір сүре береді. 20 мен 40 жас деп жатыр. 20 жаста енді үйленбеген жандар өте көп қой. Ол кісілердің болашағы жалпы қалай болады? Және де өзінің ауру екенін біле тұра, қасақана түрде дейміз, әдейі түрде сондай бір
жақындасу басқа адаммен. Бұл қалай заңмен қорғала ма, әлде бұл шектеле ма, шектелмей ма? Яғни 20 мен 40 жас аралығында өте жиі кездеседі деп отырмыз. Яғни бұл науқастардың арасында бастапқы анықталған кезде үйленбеген адамдар да көп кездеседі. Яғни міндетті түрде егер де АИТВ инфекциясын қасақана түрде жұқтыратын болатын болса, яғни бұл Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексімен қорғалған. Яғни қасақана жұқтырған жағдайда бұл міндетті түрде қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Яғни міндетті түрде адам бас бостандығынан айырылады және айыппұл төленеді қасақана жұқтырған жағдайда. Егер де АИТВ жұқтырған адам антиретровирусты препараттарды, яғни вирусқа қарсы препараттарды уақытылы қабылдайтын болса, адамның организмінде вирус бөлшектері өте төмен деңгейде, яғни анықталмайтын деңгейде болады. Яғни анықталмайтын деңгей дегеніміз, бұл басқа адамдарға жұқтыру қаупі төмендейді. Егер препаратты уақытылы ішкен жағдайда, бұл адам семья құрған жағдайдың өзінде де әйеліне немесе күйеуіне жұқтыру қаупі төмендейді. Яғни әйел болған жағдайдың өзінде АИТВ жұқтырған дүниеге дені сау ұрпақ әкелу мәнісі өте зор болып келеді. Аталмыш енді препараттардың жалпы жүктілік кезеңге немесе балаға денсаулығына қандай да бір әсер болмайды ма? Егер жүктілік болатын болса, біз міндетті түрде жүктілікке кері әсері жоқ препараттарды береміз. Яғни жүкті әйелдер міндетті түрде жүктілік кезінде осы препараттарды қабылдайды. Яғни осы ВИЧ инфекциясының өзі жүкті әйелдерді үш кезеңде жұғуы мүмкін. Мысалға, бірінші жүктілік кезінде жұғуы мүмкін ВИЧ инфекциясы анадан балаға, екінші босану кезінде және үшінші босанғаннан кейінгі кезеңде жұғуы мүмкін. Сол себепті біз осы үш кезеңде міндетті түрде алдын алу шараларын жүргіземіз. Міндетті түрде әйелге ұрыққа әсері жоқ, яғни балаға кері әсері жоқ препараттар беріледі. Әйелде жағдайына байланысты табиғи жолмен немесе кесіртілігі арқылы босанады. Және бала туылғаннан кейін міндетті түрде жасанды тамақтандырылады. Және бала да диспансерлі есепке алынады міндетті түрде 2 жасқа дейін. Әрі қарай баланың өзінің клиникалық хаттамаларға сәйкес тексерілу уақыттары бар, тексеріліп тұрады. Және сонымен қатар балаға да баланың организмін кері әсер етпейтін дәрілер береді. Яғни балаға сироп түрінде дәрі-дәрмектер беріледі. Енді ВИЧ-тің алдын алу үшін ақпараттық түсіндірме насихат жұмыстары сіздердің орталық тарапынан қаншалықты, енді мектеп оқушылары болсын, студенттер арасында болсын, қаншалықты жиі жүргізіліп тұрады? Енді жылда бізде жетістен қайтыс болған күндерін, сосын СПИДке қарсы күн. Бізде екі жаңағы сондай даталар бар. Біреу майдың 3-ші аптасында өтеді, осы 1-ші желтоқсанда дүниежүзілік жетістен қайтыс болғандарды еске алу күнімен қазір бізде үлкен 10 күндік жүріп жатыр республика тарапынан және бүкіл дүние жүзінде. Енді бұл науқанның басты жаңағы мақсаты бұл осы жетістен жұқтыру жолын азайту, осы жетіспен ауыратын адамдарды азайту және осы жетістен қайтыс болған адамдарды еске алу үшін жүргізіледі. Енді бізде сол 21 қарашадан бастап осы 1 желтоқсанға дейін осы іс шараны қазір жүргізіп жатырмыз. Бүкіл облыс бойынша орта оқу орындары, жоғары оқу орындары және мектептер арасында, оқушылар арасында, студенттер және мұғалімдер арасында бизнес өкілдері бар, мекемелер бар, бүкіл жаңағы правоохранительный органы дейміз, Министерство обороны қайтын мекемелердің барлығында біз мүмкіншілік болғанша барлығын қамтып жатырмыз, осы жағдайды түсіндіріп жатырмыз. Бұл аурудың таралу жолы қандай, негізгі басты жолы, басты жол қазір жыныстық болғаннан кейін біз түсіндіріп айтамыз, жыныстық қатынасқа түспеуге шақырамыз. Түскеннің өзінде қолған жыныстық қатынас болсын, салауатты өмірін салтын ұстану. Енді біздің жыныстық жолмен кеткеннен кейін қазір енді вообще инфекция кезінде басталған кезде бұнымен жаңағы Шолпан Жеңісбектің айтқандай халықтың осал топ өкілдеріміз осы ауруға бейім мінез құлқы бар кісілер көп ауырған болатын. Ол жаңағы работницы коммерческого секса дейміз, сосын жаңағы инъекциялық есірткі тұтынушылар солардың арасында көп болған. Қазір уже соңғы 5 жылда бір жылжып ол кісілердің арасынан шықты. Өткен олардың арасында жаңа Жеңісбектің айтқандай үлкен іс шара жүргізіледі. Жаңағы шприц таратамыз, презерватив таратамыз. Олардың арасынан уже жаңағы халықтың осал топ арасынан уже халықтың арасынан шығып кетті бұл ауру. Қазір бұнымен ауырып жатқан мұғалім де бар, оқытушы да бар, студент те бар, дәрігер де бар қазіргі таңда. Енді ауру жаңағы дұрыс жүрмеген адам болса, иә, кішкентай баладан қартқа дейін жұғып жатыр да бұл ауру. Сондықтан тек түсіндірме арқылы оның
үлкен жаңағы бізге көмек көрсетіп жатқан жаңағы салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы бізге көмектесіп бірге жұмыс жасап жатыр. Жастар ресурстық орталығы, облыстық білім басқармасы, қалалық білім бөлімі, сонымен қатар осы бұқаралық ақпарат құралдары өте көп көмек көрсетеді. Өйткені біз барып оқытқанмен біз ол жерде бір 60-70% қамтымыз, 30% бар жұмыс істемейтін бар, жұмыссыз үйде отырғандар бар, оқымайтындар бар. Солардың арасында тіркеліп қалуы мүмкін. Сондықтан осы сіздердің бағдарламаларыңыз көбірек түсіндірме жұмыстарын жүргізу арқылы мен ойлаймын осы инфекцияны енді қазір стратегический план дейді ғой, 2030 жылға дейін осы ауруды жою деген мақсат бар. Ол бүкіл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңағы шешімі бойынша осыған келіп жатыр. Қазір соған дейін ойлаймын, енді жылдан жылға енді тіркелу келіп жатыр, өсіп жатыр. Бәрібір бұл ауру тіркелген аурудан бәрін табу өте қиын. Жаңа сіз айтқандай 100% Қазақстан халқын тексеруге мүмкіншілік жоқ бұл инфекцияға. Бірақ бір тексерсе мен ойлаймын бұл сан 100 есеге өсіп кетеді ма деп. Өйткені аурудың белгісі болмағандықтан көбісі енді 70% білмейді, көбісі статусын білмейді. Біз сол білім мекемелеріне барғанда жаңағы жоғарғы біз сол жердегі жастарға айтатынбыз, шетелдегідей сіздер үйленетін кезде үйленгенге дейін түспеңіздер, бірақ ешкімнің жыныстық қатынасқа түспе деп бізде права жоқ ойтай. Ешкім ол жеке басына байланысты әр кісінің. Сондықтан біз айтамыз, хотя бы үйленетін алдында сертификат беріңіздер бір бірлеріңізге. Турция үлкен дамыған елдерде сөйтеді, олар міндетті түрде статусын біліп жатса әрі қарай әйтеуір бірге. Бізде көбісі білмей қосылып жатыр да, кейін бір біріне жоқтырып жатыр. Сондықтан сондайдың алдын алу үшін дегенім ғой. Енді бұл сондай қорқатын ауру емес. Жаңа Шолпан Жеңісбекті айтып отыр, емі бар, емі жаңағы өмір бақи дәрі ішу, противовирусный. Уақытылы ішіп, уақытылы дәрігердің кеңесін тыңдайтын болса, бұл кісілер біз сияқты аман сау семья құрып, балалы болып, қалыпты өмір 100%-на сүреді. Қазіргі таңда берілетін дәрілердің арқасында және осы біздің жаңағы ем-дом жүргізетін бөлімнің мамандардың арқасында түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Сондықтан эффективность лечения бойынша жаңағы емнің тиімділік бойынша біздің көрсеткіш жаман емес қазір облысымыздың. Дәрілер мемлекет тарапынан беріледі ғой? Иә, дәрілер мемлекет тарапынан тегін беріледі. Яғни тегін медициналық кепілді көмек көрсету тізбесіне енгізілген. Дәрілерді ай сайын және осы біздің спецорталықтар қамтамасыз етіп отырады. Енді бүгінгі тақырыпты қорытындылай келе тұрғындарға айтар кеңестеріңіз болса, мархабат. Енді біз барған жерде де сіздердің шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Осы уақытты пайдаланып айтатынымыз, жастар болсын, басқа үлкен кісілер бар, енді кімнің арасында тіркеліп жатыр, мен айтып отырмын, 170% білмейді ауруды қалай қашан жұқтырған, белгісі болмағанда. Сондықтан салауатты өмір салтын ұстану деймін, спортпен шұғылдану керек міндетті түрде. Ерте жыныстық қатынасқа түспеуге шақырамыз, бірақ енді қолымыздан келгенше түсіндіріп жатырмыз. Түскеннің өзінде қорғалған болса жыныстық қатынас, бейберекет жыныстық қатынастан байқасын деп айтамын жастарға, жасөспірімдерге. Сол жаңағы денсау ұрпақ керек бізге. Сондықтан жаңағы ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейік деп сол ойым солай. Салауатты өмір салты негізгісі ұстанса деймін. Яғни бағанадан бері осы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп отырдық. Соны қорытындылай келетін болсақ, яғни әр адамның өз болашағы, яғни өз өмірі өзінің қолында. Яғни адам қалай өмір сүрем дейді, оның барлығы өз қолында. Сол себепті осы жастарға айтатынбыз, салауатты өмір салтын ұстап, міндетті түрде осы аурулардан сақ болғандарыңыз дұрыс. Әңгімелеріңізге рахмет. Ұлт саулығы жолында жасап жатқан жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Жемісті, нәтижелі болсын. Аман сау болыңыздар. Сақтықта қорлық жоқ. Егер сіз күмәнді зат тауып алсаңыз немесе өз саулығыңыз үшін сенімді болмасаңыз, дер кезінде дәрігер көмегіне жүгініңіз. Уақытында дертті ауыздықтауға әбден болады, өйткені жарқын өмір жанның саулығынан басталады. Бұл Ұлт саулығы телеарнасы. Келесі аптада кездескенше сау саламатта болыңыздар.